Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Имен жарқын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта белгілі ақын, танымал публицист, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Дәулетбек Байтұрсынұлы. Дәуке, арнамызға қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Ұстаған оразаңыз қабыл болсын. Әмин. Көңіл күйіңіз қалай? Ораза қалай өтіп жатыр? Көңіл күйім өте жақсы. Аллаға шүкір осындай былтырғы рамазаннан биылғы рамазанға жетуіміздің өзі өстіп алланың рахымымен ораза ұстауымыздың өзі бір ғанибет. Алла тағала тағы да алдағы рамазандарға осындай мұсылман күйімізде ислам жолында жетуге нәсіп етсін деген жақсы көңіл күйдеміз. Алла ұстаған оразаңызды осы қасиетті рамазан айында жасаған дұға тілектеріңізді қабыл етсін дейміз. Осы айда жасаған ізгі амалдарыңызды Алла сауаптан жазсын енді. Жалпы мына алыптар ауылдан шығады демекші, небір елді аузына қаратқан небір ақындар да осы ауылдан шыққан ғой енді. Жалпы өлең әлеміне жасаған алғашқы қадамыңыз есіңізде ме? Жалпы сөзге деген жақындық қалай басталды? Көп нәрсе жаңағы еліктеуден басталады ең әуелінде. Бұл енді өнерге, өлеңге келуім. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Имен жарқын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта белгілі ақын, танымал публицист, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Дәулетбек Байтұрсынұлы. Дәуке, арнамызға қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Ұстаған оразаңыз қабыл болсын. Әмин. Көңіл күйіңіз қалай? Ораза қалай өтіп жатыр? Көңіл күйім өте жақсы. Аллаға шүкір осындай былтырғы рамазаннан биылғы рамазанға жетуіміздің өзі өстіп алланың рахымымен ораза ұстауымыздың өзі бір ғанибет. Алла тағала тағы да алдағы рамазандарға осындай мұсылман күйімізде ислам жолында жетуге нәсіп етсін деген жақсы көңіл күйдеміз. Алла ұстаған оразаңызды осы қасиетті рамазан айында жасаған дұға тілектеріңізді қабыл етсін дейміз. Осы айда жасаған ізгі амалдарыңызды Алла сауаптан жазсын енді. Жалпы мына алыптар ауылдан шығады демекші, небір елді аузына қаратқан небір ақындар да осы ауылдан шыққан ғой енді. Жалпы өлең әлеміне жасаған алғашқы қадамыңыз есіңізде ме? Жалпы сөзге деген жақындық қалай басталды? Көп нәрсе жаңағы еліктеуден басталады ең әуелінде. Бұл енді өнерге, өлеңге келуіміз туа бітті қасиетіме де көзімді ашып көргенде өлеңменен сөйлеп кеттім деп өтірік болады. Бізде кішкене есімізді біліп, етегімізді жауып, айналамызды көре бастаған кезде жаңағы осы өлең өнер туралы ең алдымен әкеміздің жаңа бізге оқып берген кітаптар арқылы бізге жаңағы ерінбей, жалықпай, әр күні кеште оқыған жыр дастандар арқылы бізге өте бастады. Ол кісі қай жерде бір жақсы дастан, жақсы бір өлең кітап бар екен десе, соны алып келетін. Ол кезде төрт көне ескілік деп жырдастанның бәріне тыйым салып шектеп қойып тастаған кез. Бірақ жаңағы сұңғыла, жаңағы сондай бір көреген кісілер болды ғой. Сандығының түбіне жаңағы асыл ретінде сақтап келген. Сондай кісілермен достасып, сондай кісілермен тіл табысып, соны алып келетін. Сонан кейін ерінбей, жалықпай жаңағы қаламменен айлап жатып, жаңағы жырдастандарды көшіріп алатын. Сонан көшіріп алып, өзіне бір нұсқасын жасап алатын да, ана түпкі нұсқасын иесіне қайтарып беретін. Соныменен біздің сол үйімізде соғым басы, той томалақ, жаңағы сондай бір ел жиналған кезде әуендетіп тұрып оқитын. Ең бастан міне содан басталды. Сонан кейін енді мен жасаған өңірде жаңағы жұрттың бәрі екінің бірі айтып жүретін көдек Байшағанұлы Маралбай деген ақын болды. Сол кісінің өлеңдерін оқып берді. Ол деген сенің атаң болады, сенің әкең болады. Ол анау жерде жүрген, мынау жерде туған деген сияқты әңгімелерді бізге өткізіп жіберді. Сонсоң біз жасаған әлем өңірінде атақты ақын Таңжарық Жолдыұлы болды. Жолдыұлының дастандары да, жырлары да жаңағы ауыздан ауызға өтіп, жүректен жүрекке жетіп оқылып жататын. Мысалы байқасаң келе жердің ортасында егірде дене болса қолқасындай, тау алтын тасы күміс ағашы жез сулар ерке қойдың сорпасындай деген алғашқы шумақтарын сол біз әкеміздің оқып беруінен естіген едік. Сонда адамдар бізде магнит секілді өзіне тарта бастады.
сол нелерден жалпы әке өнегесі отбасындағы бір сол тәрбие өзінің бір нәтижесін берген деп айта аламыз ғой енді. Әрине, әрине. Енді мынау ақын жазушы Дәулетбек Байтұрсынұлы жоғарғы оқу орнын физика мамандығы бойынша бітірді дегенге біреу сенсе, біреу сенбес. Шынында да енді өлең қайда, физика қайда? Неге физика мысалы? Енді анау біздің туып өскен жеріміз, оқу неміз бойынша біз екі ақ бағыт бойынша таңдай аламыз да. Гуманитарлық бағыт және жаратылыс тану бойынша. Физика, математика, химия пәндері бойынша емтихан тапсыра аламыз. Оның ішінен кез келген біреуін бізді қабылдауы мүмкін. Гуманитарлық бағытта жаңағы әдебиет, тарих, саясат бойынша тапсыра алуы мүмкін. Оның ішінен біреуін қабылдайды да. Менің ұстаздарым мен мұғалімдерім менен негізінде жаратылыс тану жағымды артық бағалады. Олар маған берген ақыл кеңесі, сонан кейін менің сол кезде оқыған жағдайыма қарағанда физика, математика, химия жағында мықты оқыдым да. Сонан кейін олар айтты, сен жаратылыс тану ғылымы бойынша сен де оқысаң табысқа жетесің және болашақта үлкен ғалым болуың мүмкін, немесе үлкен осы ғылымнан үлкен бір жетістікке жетуің мүмкін деді. Енді сондықтан да мен соған бейімдеу болдым. Әсіресе жаңағы енді осы есептеу жағына мықты болдым ғой деп ойлаймын. Өйткені әкеміздің өзі бухгалтерлық жаңағы есеп қисап жағында болды ғой. Оның өзі де отбасында бізге әсер болды. Ал әдебиетте енді 9 сыныптан бастап өлең жазып, мұғалімдердің тапсырмасын орындап, қабырға газеттерге жаңағы өлеңдерімізді шығарып жүргенмен, шынында мен ақын болып кетемін-ау деген бір ақын, сөзсіз ақын боламын деген арманды ең әуелі біз енді мен өзім ондай мақсат еткен жоқпын. Нені мақсат еттіңіз десе, мен өзім бір жаңағы ұстаз болғым келді да сол кезде. Ұстаз болсам, өзімдегі жақсы білім алсам, өнеген жақсы білімімді осылай жеткізсем деп. Бұл енді қайдан пайда болды дегенде, бізге сабақ берген ұстаздар ер азаматтар болды. Олардың сөзінің сөзі де мықты болды, білімі де мықты болды. Біз олар келе жатқан кезде жапырлатынбыз, сыйлайтынбыз, қорқатынбыз жаңағы. Сонан кейін оларда бір түрлі бұрын енді адам бір нәрсеге еліктеп бір нетіп өтеді, тұлға болады қойыңда. Мен жаңа өзімнің көз алдымдағы ұстаздарды үлгі етіп өсіппін да. Сол ұстаздардың бойындағы жаңағы бір рух, білімділік, сонан кейін салмақтылық, сонан кейін өзі сөзі мен ісінің бір жерден шығатындығы бір айбыны болды да. Сонда осы кісілер сияқты өмір сүрсе бақыт деген осы ғой деген. Бақыт деген демекші енді бақытты әр пенде өзінше іздейді ғой енді. Әркім өзінше тапқан болады. Сіз үшін бақыт деген не? Жалпы өзіңізді ерекше бақытты сезінген кезіңіз қай кез? Ондай сәттер әр кезде жаңағы болып отырады, бірақ үздіксіз емес қой. Үздіксіз емес, әдемі көңіл күйде болатын, әдемі сезілетін. Мысалы, онда қандай деуге болады? Менің өте айқын есімде қалғаны оқуға түскен кезім. Жаңағы бізде шақыру қағаз деген болады. Оқуға түскеннен кейін сол оқу орны жаңағы комиссия бәрі қабылдап болғаннан кейін аты жөнімізге, адресімізге қаратып жаңағы не жібереді, хат жібереді. Сол шақыру, жоғары оқу орнынан шақыру келіп, конвертті жыртып, сол өзіміздің жаңағы оқуға түскеніміз туралы бұйрықты, қашан келетінімізді, қанша жыл оқитынымызды бәрін жаңағы жазған, тәптіштеп тұрып жазған қағазды оқыған кез, от өмірде енді ең бақытты сәттер. Бұл өйткені кез келген жастың қолы жетпейтін арман. Солардың қатарында мысалы менің қолыма да шақырту қағаз келіп отыр ғой. Бұл бақытты сәттер. Әке-шешенің қуанышы дейсіз ғой. Отбасының қуанышы. Бұл бір керемет жақ. Сонан кейін жаңағы оқу, жоғары оқу орнын бітіріп диплом алған кез. Бұның өзі де бір керемет қуанышты сәт екен. Соң жаңағы қызметке тұрып алғашқы жалақыны, еңбекақыны алған. Сонда жаңағы шешеме нағашы апама, сонан кейін әкемнің әкбесіне, үшеуіне базардан барып үш көйлек сатып алып, мен айлық алдым деп соларға жаңағы көйлегімді, кәмпитімді, қантына уатымды апарып берген кезім. Мен кісі болдым кәдімгі, адам болдым деген сияқты да. Бұндай сәттер бақытты сәттер. Соң енді өзіңнің жаңағы сүйіктіңе, жарыңа, армандаған болашағыңа жаңағы қол жеткізіп жылы сөз естіген сәттер. Бұл да керемет жаңағы бақытты сәт. Сонсаң енді бір ұмытылмайтын бақытты сәт бар. Ол 1994 жылы маусым айының 30 күні Қытай шекарасынан өтіп Қазақстан топырағына табаным тиген сәт.
ғұмырымдағы ең бір бақыттың шоқтығы, бақыттың биігі ғой деп ойлаймын. Жалпы енді мен өз басым енді арғы беттен келген ағайынды көрсем, бір сағыныш деген сөз еріксіз тілге оралады мен өзімде. Осы бір айрықша сезімнің қадірін сол бауырларымыздан артық, арғы беттен келген бауырларымыздан артық ешкім біле қоймас деп ойлаймын енді. Оған ешкім таласа қоймас. Өзіңіз енді осы ата жұртқа алғаш аяқ басқан кезде қандай күй кештіңіз, қандай сезімде болдыңыз? Дұрыс айтасыз. Енді тәуелсіздігімізді 91 жылы алған күннен бастап Қазақстанға кетсек, жетсек деген арман пайда болды. Өйткені тәуелсіздік алғаннан кейін бұл ел өзінше дербес мемлекет болғаннан кейін бізді қабылдай алады. Және осы елде қаламыз-ау деген бізде арман, үміт оянды көкірегімізде. Біз соған байланысты осы жақтағы туыстармен хабарласып, жаңа шақырту алдырып, ол кезде консулдық Үрімжіде жоқ, Бейжіңде болатын. Сол Бейжіңге барып, визамызды аштырып, одан Қазақстан топырағына жетуге бізге 3 жыл кетіп қапты. Сонда 94-ші жылы жеттік қой. Міне, сол кездегі сезімдер, жаңағы әрбір осы жаққа кетсек деген арманның жолында, мақсаттың жолында басқан қадамдарымыз бізге әдемі күй болды. Әдемі көкірегімізде күй болды. Сондықтан да біз бірақ нәрсені ойладық. Тек осы топыраққа жетсек, қайда өмір сүреміз, қалай жасаймыз, бәрібір тәуелсіз елдің азаматы болайық дедік. Біз сондай үлкен бір немен келген жоқпыз. Жетсек болды, арғысын көреміз. Бір Құдайға тәуекел дедік та, кейін жетіп едік. Біз ойлағаннан да әлдеқайда биік, біз ойлағаннан да әлдеқайда бізге мүмкіндіктер берілді. Мысалы енді өзіңіз ойлаңыз, сол 94-ші жылы келіп, маусым айында келіп, қараша айында Қазақстан Республикасы Жоғары Кеңесінде шығатын мемлекеттік газет Халық Кеңесі газетіне жұмысқа тұру деген бір Қытайдан келген қарапайым бір жастың бұл күткен емес. Бұл Алла Тағаланың нығметі, тәуелсіз отанымыздың бізге жаңағы жасаған қамқорлығы деп есептеуге болады. Міне сонда кереметтей көңіл күй ол кездегі біздің көңілімізді, ол кездегі біздің жүрек қуанышымызды тартатын таразы жоқ шығар енді. Енді атамекеннің ыстық құшағын сезіне алдыңыздар ғой сол кезде? Әрине, ол мысалы сондықтан да біз жерде бірақ нәрсе, осы тәуелсіз елге деген жүрегіміз, ата бабамыздың кіндік қаны тамған осы топыраққа жетудегі мақсат жолында, мысалы мен қызметімді алып отырған зарплатымды, сөнінген азынаулақ берген маған мәнсәбін, сөнінген мемлекет тарапынан берген үш көміт үйімді, баспанамды, сөнінген жаңағы маған жасаған белгілі дәрежеде жасалған жаңағы мүмкіндіктер, жеңілдіктер, соның барлығын мен көк тиынғырлы көрмей тастап кеттім. Тастап кеттім, артта қалдырдыңыз. Және ол туралы мен міне 24 жыл болды Қазақстанға келгеніме. Бір сәт әттеген ай, неге солай істедім деген сезім келген жоқ. Енді әрине, енді мынау өздеріңіз сияқты арғы беттен келген ағайын үшін отан, атамекен деген ұғымдардың орны бөлек қой енді. Мысалы енді біз білеміз, 2004 жылы ана тілі газеті ұйымдастырған халықаралық экспедицияның құрамында болдыңыз. Бүкіл мынау Ресей, Моңғолия, мынау Өзбекстан сияқты мемлекеттерде шекарада тұрып жатқан, сол шекаралас жерде тұрып жатқан қазақтардың өмірімен таныстыңыздар. Сол кезде мысалы Волгоград қаласы жақта тұрып жатқан бір қазақпен арадағы бір әңгімеңізді бір жол жазбаңызда тілге тие кеткен екенсіз. Сол қалай болып еді, кездесу қалай болды, арадағы әңгіме қалай өрбіді? Ол да бір ұмытылмас сапар болды. 2004 жылы жаңа өзіңіз айтқандай, Қазақстанның 14 облысын, соң Моңғолия, Баян-Өлгий өңірі, Ресейдің 9 облысы, сонау Алтайский крайдан бастап Астраханьға дейінгі шекарада жатқан 9 облысты толығымен аралап шығу. Сонан Қарақалпақстан, Өзбекстан жері, Қырғызстан, осы секілді өңірлердегі жаңағы қазақтардың қал жағдайы, шекара өңіріндегі еліміздің жаңағы байланыстары осыны енді зерттеп қайттық қой. Ол енді жаңағы Волгоград өңіріндегі қазақтардың өзін екі шетелдегі қазақтардың өзін енді екі түрлі топқа бөлуге болады. Біреуі атамекенге қайтсам жетем,
ата мекенге қайтсам жаңағы табаным тиет деп армандап аңсап отырған барлық нәрсесін, барлық мүмкіндігін жаңа өзіміз айтқан сияқты тәрк етіп, отанға жетсек деген сүйіспеншілікпен отырғандар. Енді екінші жаңағы, екінші сол жерге, туған жеріне бауыр басып кеткен сондай адамдарды да сездім, көрдім. Олар айтады, сен сондай бір мүмкіндік, сондай бір жағдай жоғары деңгейде өмір сүріп жатқан бір қазақ екенсің. Қазақстанға не іздеп келдің? Жаңағы қарның тоқ, киімің көк, жұмысың бар. Мұндай жағдайда бүгінгідей жаңағы ала дорба арқалаған, экономикасы тығырыққа тірелген, бұрынғы құрылымдардың барлығы жаңа бүлініп жатқан осындай ел саған не үшін керек болды деп сұрау қойды менен. Сонда жаңа менің айтқаным бар, енді ол дүниелердің барлығы өтпелі, өткінші. Бүгін болмаған нәрсе ертең болады. Дүние бір керуен, көш жүре түзеледі. Маған керегі Қазақстанның тәуелсіздігі. Маған керегі отанымның дербестігі. Ата-бабамыз айырылып қалған, еріксіз айырылып қалған қолынан кеткен тәуелсіздікті Алла бізге нәсіп етті. Ендеше осы тәуелсіз болған жерде, тәуелсіз болған елде өмір сүру менің арманым және мақсатым. Мен сол үшін келдім және өкінбеймін деп жаңа әңгімелескеніміз бар болатын. Бәрекелді. Адам баласының өмірде ерекше бір аялап қастерлеп өтер тағы бір байлығы мына отбасының құндылығы. Сіздің мына мерзімдік басылым беттеріндегі ойларыңызға қарап отырсақ, жалпы бала тәрбиесіне, отбасының беріктігіне ең алдымен ер адам жауапты деген пікірдесіз. Ер адам айбынды, айбарлы, орнықты болуы отбасының тұрақтылығы. Және ер адамның сөзі мен ісінің бір жерден шығып отыруы өйткені тізгін ер азаматтың қолында. Сол тізгінді мықты ұстап, қымтып ұстап, жаңағы атқа қамшы басқан сияқты отбасының да жаңағы тізгінін үрелі мықты ұстап, қалып бара жатқан нәрсені ілгерілетіп, бір тұтас бір қозғалысты жүйені жалғастырып отыру керек. Бірақ енді мен сонымен бірге тағы айтар едім, отбасында сол ер азаматтың орнының ерекше болуымен бірге әйел адамның оған тығыз сәйкестігі болмайынша отбасында бүтіндік болмайды. Сондықтан ене мен келін мәселесіне мен қатты назар аударамын. Өйткені жаңағы ене мен келіннің бірлігі, ене мен келіннің тұтастығы ұрпақтардың тұтас болуына. Ал ене мен келіннің арасындағы алажанға жаңағы сондай наразылықтар, келіспеушіліктер болса, сол отбасыда тәрбиеленген өмірге келген ұрпақтардың өзі де жаңағы шатаса бастайды. Сондықтан келіннің ибалы болуы, иманды болуы және келіннің ұрпаққа жауапкершілікпен қарауы, ер азаматын құрметтеуі, сыйлауы бұл да біздің отбасылық институттың айырылмас бір бөлшегі деп есептеймін. Енді мынау әрине енді шында да ұлымыздың ұлағатты, қызымыздың инабатты болуы өсу алдымен енді олардың өз шаңырағында алған өнегесіне байланысты ғой. Мысалы енді сіз мұсылман баласы алдымен өзгеге алдымен өзінің амалымен, өзінің іс-әрекетімен өнеге. Ешкім де өзінің ұрпағының жаман болғанын қаламайды. Дегенмен енді күйбең тірліктің күйбеңімен жүріп біз көп нәрсені ұлыстан шығарып алып кейін қопақ жеп жатамыз. Жалпы сіз өзіңіз осы мына балаларыңыздың тәрбиесіне уақытыңызды бөле алып жүрсіз бе? Мүмкіндігі болғанша мен ұрпаққа назар аудардым. Жаңа өлеңдерімде бар, әзір жолдар бойынша еске түспей отыр. Мен болашақтағы ұрпағым сау сәлемет жаңа осы тура жолда тіршілігі баянды болсын деп өзіме тыйым салдым. Өзіме шектеулер қойдым. Және айналамдағы жағымсыз, жайсыз нәрселерден тәжірибе сабақ ала отырып,
мынандай болмау керек, мынандай болмау керек, мына нәрседен сақтану керек, мына нәрседен сақтану керек. Адамның сыртқы әлемде, мысалы, мемлекеттердің шекарасы болатын сияқты. Аудандардың шекарасы болатын сияқты. Адамның жүрегінде, адамның ішкі әлемінде шекара болу керек. Ол шекарада өзің ішіңе жан әлеміңе шекара белгілейсің де, осы жан әлеміңдегі шекараның бер жағында өмір сүруге болады. Ар жағында өмір сүруге болмайды. Ар жағы дегенім тыйым салынған дүниелер. Сондай мақсатпен, мысалы, мен отбасыма, бала-шағыма барынша назар аудардым, өтірік айтпауға, балалардың алдында дұрыс болмаған нәрселерді істемеуге, темек шекпеуге, арақ ішпеуге, және кісі ақысын жемеуге, қиянат жасамауға, өтірік өсек, ғайбат айтпауға, және қыдырмауға. Жаңағы түн жастанып, немесе басқа, жағымсыз жүрістерге бармауға. Өзіме ант еттім. Және сол бойынша істедім. Оны мен сен үшін бүйтіп жатырмын, сүйтіп жатырмын деп айтқан жоқпын. Ол өзім тұтас өзімнің өмірімнен бұлар бір белгілі нәрсе түйетін шығар деп солай еттім. Ал енді басқа не істедім? Қаталдау болдым. Алыста қол бұлғап қалған енді туған жер, мына өзіңізде балалық жылдар Қай ақынның да өлеңдерін арқау ғой енді. Мына сіздің де мына жалпы есейе келе ақынның азаматтығына айқындала түседі. Балаң жылдардан парасатты, ойлы дүниеге көшу ақынның иығына қандай жауапкершілік артады? Сіздің мысалы кейінгі осы шығармашылығыңызда осы бір азаматтық үніңіздің жалпы отан туралы, ел, туған жер туралы кәдімгі осы бір сарынның ерекше екенін байқаймыз. Дұрыс айтасыз, енді бұл біздің 30 жылдық ғұмырымыздың шетелде өтіп кеткені, атамекенге, туған жерге деген сағыныш, көкірегімізде сағыныш жүрді. Ол да біздің жаңағы өлеңге деген құлшынысымызды арттырды. Енді отанға келгеннен кейін енді әрине бұл бір мақтанышымыз дей тұрғанмен, кісіге туған жердің қадірі, өскен орта да ыстық болады екен. Өйткені ол жердегі тау мен тас, орман тоғай, ол жердегі құстардың сайрағаны, ол жердегі нағашы жұртың, ол жердегі қайын жұртың, ол жердегі бала кезіңде бірге өскен достарыңның бәрі тағы да сағындырады екен. Сондай кезде жаңағы енді туған жерге деген, кіндігіңнің қан тамған жерге деген сағыныштан да өлеңдер туады екен. Жаңағы Жәркен ағаның жырлағаны сияқты, тағы басқа ақындардың жырлағаны сияқты бізде сағынышқа бардық. Біртіндеп жаңағы туған жер, махаббат, өскен өлкі, осыны жырлай келесің де, енді бір нәрсеге ақиқатқа деген ұмтылыс туады екен. Енді бұл жерде жалпы енді сол өзіңіздің соңғы кездегі өлеңдеріңізде осы бір асыл дініміздің нәзік сырларына бір көз жүгірткендейсіз. Бұл енді сіздің мына ақынның жан дүниесіндегі бір өзгерістерден хабар береді ғой. Сөзіміздің бір сұрағымызды айттық қой. Бақыт деген сізді бақытты, бақыт дегенді қалай түсінесіз дегенге біраз жауап айттыңыз. Отанға деген махаббат, отанға келген кездегі қуанышыңызды, жалпы мектеп бітірген кездегі, оқуға түскен кездегі қуанышыңызды айтсыз. Бірақ дегенмен пенденің осы жарық дүниенің есігін ашқан әрбір пенденің өміріндегі ең үлкен бақыт бар ғой. Әрине, бұл ең үлкен бақыт иманды табу. Бұл ең үлкен бақыт ақиқатты табу. Бұл ең үлкен бақыт Құдайдың қожайынымыз екенін, біздің құл екенімізді. Ал Құдай тағала мен біздің арамыздағы байланыс ғибадаттан, мінәжаттан тұратындығы. Біздің күллі сүйіспеншіліктеріміз, біз енді күллі сезімдеріміздің қайнар көзі, бастау көзі сол Алладан басталатындығын табу. Бұл бақыттың ең жаңағы биік екені мен жаңа айттым. Енді соңғы кездегі өлеңдерімнің несі бағыт бағдары, мысалы осы 10 жылдан бері жазып келатқан өлеңдер, енді бұны әдебиетте мінәжат жанры деп сөйтіп атап жүрміз. Жаңағы сүйіктімізге болған сүйу жырлары. Немесе жаратушыға деген ғашықтық. Осы бағытта өрбіп келе жатыр. Бұның енді бір нәрсе өзінше жаңағы енді зерттеп көреміз ғой. Сөйтсем, арғы жақты есепке алмағанда 1000 жылдан бергі ақындардың өміріне көз жүгіртсем,
мың жылдан бергі ақындардың өмірін зерттеп көрсем, осы ұлы ақиқатты тапқандар, ұлы жолдағы Аллаға ғашық ақындардың үні өшпей, өзгермей бүгінгі күнге жеткен. Алла Тағала осы өзін насихат еткен, өзін таныған құлдарын еш уақытта жоғалтпай, оның сөзін бүгінгі ұрпаққа дейін жеткізіп отыр екен. Абыройды көтеруші Алла дейсіз ғой. Алла. Өйткені Алла, мысалымдай бір сөз бар ғой. Оны тапқандар не жоғалтты? Ал оны таппағандар не тапты деген сөз бар. Демек, Алланы тапқан адам бәрін де табады. Өлеңдеріңізді енді бір-екі өлеңіңізді көрермендерімізге оқып берсеңіз. Я Алла, сенің арқаң. Тауы мен өрі қалқан, жерімде елі дарқан, өмірге келгендігім қойнында кені барсан, бастырған мені балпаң, я Алла, сенің арқаң. Ұлы боп көшпендінің, ұлан боп өскендігім, бақытым бір шөк жарып, өкініш өшкен мұңым, дегенім сенім артам, я Алла, сенің арқаң. Қатені қой дегенім, тапқаным ой кененін, мойындап құлдығымды шүкір деп сөйлегенім, рухымның шөлі қанса, я Алла, сенің арқаң. Орнатсам діл бекімді, жалғасам тілге тілді, қалыпты адам болып атқарсам міндетімді, өмірді тегін алсам, я Алла, сенің арқаң. Ғаламның мыңнан бірі, жер шары тұрғандығы, туыстап Қазақстан, елдігін құрғандығы, атқаны келіп әр таң, я Алла, сенің арқаң. Бәрекелді. Енді жерде өйткені Алла Тағала айтылған жерде Алланың ақ дінін, ақиқатын бізге жеткізуші пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламнан айланып өтуге болмайды. Біз сүйікті пайғамбарымыз туралы жазған өлеңім бар еді. Қарттарды да қамтитын жас баланы, сенім деген пенденің асқанары, ислам тану, дін тану, адам тану, пайғамбарды танудан басталады. Әуел баста таңдалған мақтаулы жан, қылдай күдік көңілге сақтау күнәң, аш қалмасын рухым деп әр таң сайын, Мұхаммедтің хадисін астау қылам, Құран жеткен елшінің үнімен,